бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы ақшасын алуды армандап, баспана боламын деп жүрген миллиондардың үміті үзіліп, тау шағылғандай. Себебі бүгін бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры ешкімге ескертпестен алдағы, яғни 2022 жылдан бастап қордан қаражат алу үшін бекітілген ең төменгі жеткілікті шегін бірден 82%-ға арттырып жіберген. Мысалы, 40 жастағы азаматтың 3 миллион 420 мың теңгесін қалдырып, қалған соманы шешіп алуға мүмкіндігі болса, енді 5 миллион 790 мың қалуы керек. Жауаптылар жылдың аяғында неліктен мұндай шешімге келді. Әріптесім Айбар Төлжанұлы айтып беруге дайын. Айбар, кеш жарық. Ең төменгі шек өскендіктен енді қордағы ақшасын қолданып үлгермеген азаматтар не істейді? Қайырлы кеш, Ерғанат. Не істейтіндердің көбі өздері де білмей жүр, өйткені алдын ала дәл осылай өзгеретін жауаптылар халыққа ескерткен жоқ. Мысалы, 20 жастағы азаматтың өзі зейнетақы қорында 1 миллион 710 мың теңгесін қалдырып, қалғанын жұмсай алатын еді, енді 3 миллион 140 мың болып отыр. Мысалы, ипотекаға баспана аламын деп жүрген нұрсұлтандық Ахмадияр Ілиясов алғашқы жарнаға 2 миллион теңгені зейнетақы қорынан алғысы келген. Енді жаңа норманы естіп, салы суға кетіп жүр, өйткені дәл қазірдің өзінде ала алатын сомасы 1 миллион 650 мың теңге. Жалпы жиналғаны 4 миллион 150 мың. Бір айдан кейін 31-ге толатын ол алғашқы жарнаға бір теңге де ала алмай қалу мүмкін, өйткені зейнетақы шотында енді кемінде 4 миллион 510 мың теңге болу керек. Енді жылдың соңына дейін 1 миллион 650 мыңды пайдаланып қалудың амалын ойластырып жүр. Мен жаңа жылға дейін енді 1 миллион 650 мыңды шешуге тырысам, бірақ та бұл қазір маған жетпейді. Опасапқы жарына 2 миллионға құйып үй алу болған. Енді қазіргі уақытта үйді қымбаттап кетті, және мынау МПФ-та осындай себеп отыр. Бұл уақытында айтпай адамдарға, енді міне уақыт бір ай қалғанда айтып атқаны бұл дұрыс емес деп ойлаймын. Ал әу баста зейнетақы қорындағы ақшаны жеке мақсаттарға пайдалануға қарсы болған экономист Сапарбай Жұбаев бұл жүйе тек ресми жалақысы көп азаматтарға ғана пайдасын тигізді дейді. Ал президенттің халықтың баспаналы болу үшін мүмкіндікті көбейтеміз деген жоспары орындалмады деп отыр. Оның есебінше ресми айлық алып зейнетақы қорына ақша құйып отырған халықтың тек 2,5% ғана игілігін көрген. 450 мың ғана адам сол ақшаны пайдалана алды. Себебі кімде олар? Мынау квазимемлекеттік қорлардың бастықтары, депутаттарымыз, әкімдікте істейтіндер, министрлікте істейтіндер, яғни жоғары айлық алатындар, бай адамдарға біз және мүмкіндік бердік оларды одан да бай болуына. Сонда Айбар, жауаптылар мұның себебін қалай түсіндірді, айтыңызшы? Расымен де қарапайым халық зейнетаққа жинаған қаражатының игілігін көре алмай қалмай ма? Зейнетақының рахатын кімнің көретіне жауаптылар аса бас қатырмаған секілді, өйткені қордың өкілдері үкіметтің тапсырмасын орындауға міндеттіміз деп отыр. Яғни ең төменгі жалақы өскенше шектік мөлшерді көтеруге тура келеді деді. Жауаптылар келер жылы ең төменгі жалақының 41%-ға, яғни 42.500-ден 60.000-ға өскенімен байланыстырып отыр. Сәйкесінше ең төменгі зейнетақы мен ең төменгі базалық зейнетақы да өсіп отыр. Зейнетақы қорындағы ақшаны болашақ зейнеткерлерге уақытылы зейнетақы төлеп отыру үшін осындай қадамға бардық деген қордың өкілдері шешімді шығарып тапсырманы беретін үкімет біз орындауға міндеттіміз деді. Халық бұған наразылық танытып шағымданатын болса, талап арызды қабылдау, қабылдамау да үкімет шешеді деді. Әлеуметтік маңызы бар мәселелер көтеріліп жатса, үкімет ондай мәселелерді ескеріп, қайта қарап, жаңағыдай осы өзгерістерге өздерінің кесімді шешімін шығару керек деп ойлаймын. Біз тек орындаушы ғанамыз. Айта кетейік, зейнетақы қорындағы ақшаны 20 жастан 62 жасқа дейінгі азаматтар пайдалана алады. Ең төменгі жеткілікті шек жыл сайын әлеуметтік көрсеткіштерге байланысты өзгеріп отырады. Мысалы, 27 күннен кейін 30 жастағы азаматтар үшін 4 миллион 370 мың теңге, 40 жастағыларға 5 миллион 790 мың, 50 жастағыларға 7 миллион 430 мың, 62 жастағылар үшін
9 120 000 теңге болады. Ең төменгі жалақы 41% артқандықтан осылайша ең төменгі шектік сома 1.8% көбейіп отыр. Яғни 2 есеге пара-пар.